Байнаул ұлттық паркінде бір қатар былықтың беті ашылды. Мемлекеттік парк аумағында заңсыз құрылыс жүргізіліп, конкурсыз негізде жер учаскілері берілген. Бұл ақпаратты табиғатты қорғау прокуратурасы растады. Установлено, что порядка 70 объектов, туробъектов. Ұлттық парк аумағында орналасқан 70-ке жуық нысан, яғни бұл демалыс үйлері, мейрамханалары жер учаскесін пайдаланған үшін ақы төлемеген, жыл сайын шамамен 230 миллион теңге шығынға батқан, қазір жерді босату және өз бетінше салынған ғимараттарды бұзу бойынша шаралар қабылданып жатыр.